Ал Қытай билігі ақш долларын сатып алуға шектеу қойды. Қазірдің өзінде шетел азаматтары күніне тек 500, ал қытайлықтар 3000 доллар ғана сатып алады. Мұны 300-де анықтап көрмек болған Бейжіңдегі біздің тілшілерімізді кейбір банк бөлімшелері доллар таусылды деп кері қайтарған. Financial Times-тың дерегі бойынша банктерге билік тарапынан ақш ақшасын сатпау жөнінде ауызша нұсқау берілген көрінеді. Ал ұлттық валюта мүлдем құлдырамай тұрғанда жиған тергенін долларға айырбастауға асыққан қарапайым тұрғындардың көңілі алаң. Жаңа жыл Қытай ақшасының құнсыздануымен басталды. Қаңтардың 8-і 1 доллар 6,5 миллионға дейін өсіп кетті. Бұл 2011 жылдан бергі ең төменгі көрсеткіш. Ал банктер болса, долларды сатуға шектеу қойды. Біз юаньді долларға айырбастамақ болып банктің мына бөлімшесіне кірдік, бірақ кеңесші доллар таусылды деп бізді кері қайтарды. Банктерге валюта айырбастауға шектеу қойылған соң, қара базардағы саудагерлердің кәсібі жүріп тұр. Бейжіңдегі Ябаулы ауданында доллар айырбастап беруші делдалдар жетерлік. Соның бірі өзін Коля деп таныстырған мына Қытай жігіті. Алғашында қашқалақтаған валюта саудагері қызыл ақшаның шетін көрсеткен соң сұхбатқа оңай келісті. Коля 3 жылдан бері осы жерде туристерге доллар айырбастап береді. Курс бағамы 5 юаньға ғана қымбат, бірақ ыңғайлы әрі тез. Соңғы кездері ақш долларына деген сұраныс артты, өйткені банктер тұрғындардың қажетін өтей алмай отыр. Сондықтан доллар сатып алушылардың қарасы қалың. Бізге банктегідей шектеулер мен арнай құжаттың қажеті жоқ. Қалауына қарай айырбастап береміз. Қазір шектеу бойынша Бейжіңде Қытай азаматтары күніне 3000, ал шетелдіктер тек 500 доллар ғана алуына болады. Ал Шанхай тұрғындары тәулігіне 5, егер алдын ала тапсырыс берсе, 10000 долларға дейін айырбастауға мүмкіндік бар. Бір аптада тек 3 рет қана тапсырыс қабылданады. Валюта құны құбылып тұрған шақта жиған терген ақшамның жартысын долларға айырбастап қойсам, көп ұтыла қоймаспын деп сенемін. Ақштың федералды резерв жүйесі несие қаржысының пайыздық мөлшерлемесін көтергеннен кейін доллар депозиттерінің пайыздық мөлшерлемесі өсіп қарапайым халықты қызықтыра түсті. Қытай экономистері жеке тұлғалар мен компаниялардың ақш долларын сатып алуына шектеу қоюы уақытша құбылыс деп есептейді. Бұл юаньға деген қысымды азайтып, капиталдың шетел аспауы үшін жасалған шара деп отыр. Алайда 2016 жыл әлемнің екінші ірі экономикасы саналатын ел үшін сынақ кезеңі болмақ. АқШ федералды резерв жүйесі пайыздық мөлшерлемені көтерген соң юаньға жасалатын сыртқы қысым күшейген. Қызыл ақша құнының құбылуы соның айқын белгісі дейді. Валюта бағамы Қытай экономикасы үшін күрмеуге күрделі мәселеге айналатын түрі бар. Биыл біз ішкі қор нарығын бүгінгі талаптарға сай реттеп бейімдеуіміз керек. Сондықтан 2016 жыл ең ауыр соққы алатын жыл болмақ. Кейбір дерек көздері юань күрт құнсыздану мүмкін деген ақпараттарды алдын ала таратып, халықтың ұлттық валютаға деген сенімсіздігін күшейтті. Бұл үрдіс бұрында да болған, бірақ Қытайдың төл ақшасы төмен құлдырай береді деген болжаммен келіспеймін. Былтыр бұл елдің резервтік қоры 513 миллиард долларға кеміді. Тек биыл қаңтар айындағы 12 күннің ішінде юань құнын ұстап тұру үшін 100 миллиардтан астам доллар кеткен. Халықаралық валюта қорының болжамына қарағанда Қытай дамуының бәсеңсуі биыл да жалғаса береді. 2016 жылы алып елдің жалпы ішкі өнімі 6,3% ғана көрсетуі мүмкін. Нұрбек Бекен, Жансүй, 24 кезет, Бейжің.